Биыл 2023 жыл «Бір ел, бір кітап» акциясы аясында Төлен Әбдіктің шығармалары таңдалып алынды. Арма көрермен, даланың дархан мінезін көкірегіне ұялатқан, қаламының жүрген ізінен жылулықтың лебесіп тұратын Төлен Әбдіктің шығармаларын оқымау мүмкін емес. «Он қол» Төлен Әбдіктің 25 жасында жазған алғашқы әңгімелерінің бірі. Әңгіме психиатриялық ауруханаға түскен 17 жастағы Алма туралы. Сұлу бойжеткеннің сырқаты жан түршігерліктей қорқынышты. Қыз қалың ұйқы құшағына кеткен шақта оң қолы өзін қылқындырып өлтіруге әрекет жасайды. Дәрігерлер аурудан арылудың сан түрлі амалын жасағанмен Алманың оң қолына бөгет бола алмайды. Ақырында Алманың емдеуші дәрігер қолын алып тастау керек деген шешімге келеді. Оң қол әңгімесінен үзінді. Біз тәні ауыратындарға аяушылық білдіріп, оларды жақсы көретсеміз, ал жанның дертіне шалдыққандарды көргенде, көкейімізде әйтеуір өзіміздің аман екенімізге шүкіршілік білдіретін қаскөй қуаныш тұрады. Ғаріпті аясаңыз, ақыл естен айырылғандарды аяңыз, соларды сүйіңіз. Сондағы бұл жерде қаламгердің дүйім жұртқа айтпақ болған негізгі ой не жайында, әңгімесінің негізгі идеясы қандай? Оң қолдағы түпкі идея адамның ішкі ой әлеміндегі жауапкершілігі. Өмірде ештеңе із-түзсіз жоғалып кетпейді. Ендеше үлкен жауапкершілік осы ой арқылы басталуы керек. Жақсылық атаулымен қатар жүретін жаман іс-әрекеттер, зұлымдықтың, қастандықтың негізгі бастамасы, түп тамыры ой болса, ал соны шын мәнінде жүзеге асыратын қолда жатыр. Міне, бұл автордың айтпақ болған идеясы.